Эфирде республикалык радиодун огой бөлүгү. Күн жакшы болсун байлы жолдошлар. Заман сөйлө 13 саат 10 дакыйка. Баслайбыз шөл жигитлери деп аталган биздин радио берүүбүздө. Ноғай халықтың бай тарихы тек Керу Кавказда туыл, Россияның түрлі жерлерінде әлі тіс қыраларда яшайтаған бір кесек әлкімлерді қызықсындырады. Бүгін біз сіздің радио тыңдаушыларымыз тарих ілімдерінің докторы Украинадың Киев қаласының Драгоманов атлы Миллет педагогикалық университетін тарих философия факультетінің дүниялық тарих әм археология кафедрасын тамада оқытушысы Ярослав Валентинович Пилипчуктың «Шөл Атлантидасы», «Ноғай ордалар әм олардың қоңыслары» деген мақаласын «Ноғай ордасының көтерілуі» деп аталған бір кесекті оқвестірек. «Ноғай ордасының көтерілуі». Ноғай ордасын маңғыт тұқымлары етекшілегенер. Маңғыт юртының негізін салушы Беклербек едге болған. 15-ші өмірдің ұзағында Ноғай билері чингистлердің иелік сүрулерін қабыл етіп алғанлар, ама сонымен біргесіне олардың өз өкметі болған. 1419 жылда едге дүниядан кешкен соң көплеген асабаларға да қарамай маңғыт юртының Нурадин Гази М. Мансур башлағанар. Мансур 1421 жылда Коқ ордада Хаджи Мухаммедтің таққа отыруын демеулеген. Маңғыт юртында Гази Манеле орында тұтқан. Ол Шибанит Жуманұқтың иелік сүрігін шағында Беклербек болған. Оны Абдулхайра өлтірген. Нурадиннің орнына қалған Ваққас көшпелі өзбеклердің өкіметінде Манеле орында тұтқан. Ол Абдулхайырдың шағында Беклербек болған. Шибанитлер әм наманғанлар Алтын Ордадың асабалығы үшін түгіскенлер. Сол заттың барысында 1447 жылда Ваққа сөйледі. Оны Хорезми ауыстырады. Ама үкіметтің саясатын Муса би жүргізеді. Абдулхайра өлгеннен соң Күнтуар Дешт әм Кипшақты озған түгісілерде Муса Ядгарды демеулейді. Ноғайлар Тюмен халқынан Иба ханман әм Жанибек атлы қазақ ханыман юы қатнасылар түзеділер. Маңғытлардың әскерін Муса, Ямгурчи әм Аббас етекшілейділер. Олар бірлесіп Абдулхайырдың олы Шейх Хайдарға қарсы шығадылар. Көп болмай ол өледі. А Мухаммед Шейбаниге қазақ шығып кетпеге керек болады. Ол дайым қазақларман, әмноғайларман түгісіп тұрады. Муса би Жәнібек ханман тіл бірлік тауып, Ноғай бас қаласы сарайшықты өз резиденцияларын бірісі етеді. Ама Ноғайлар қазақлардың көші артық өскенін сүймейділер. 5-ші өмірдің 70-ші жылдарда Жәнібек дүниядан кешкеннен соң Муса Мухаммед Шейбанимен юқласып басылайды, ем оға өзінің қызын кеуге береді. Қазақылардың ханы бұрындыққа сол зат ярамайды. Ол шибанитлерге әм маңғытларға қарсы шығады. Олардың арасында болған соғыста Хорезми ян береді. Ама кенеде ноғайлар қазақыларды арт-таймаға қыстайдылар. Маңғыт билер Еділден Аралға дейін кең ялған шөллердің иелері боладылар. 1481 жылда Тюмен ханы Ибакадың әскершілермен бірге ноғайлар Тақ еліне қарсы шығадылар, әм Ахмат ханның өлімінің себепшілері боладылар. Күнтуар бұлақыларда Мусадың шағында Ноғай ордасының бойсынмасылығын белгілейді. 1491 жылда Абас Мырза өледі, әм сол заманда Муса өкіметте алдышы орынды тұтады. 1493 жылда Ноғайлар төменшілермен бірге Тақ елінің ханлары Шейх Ахметке әм Саид Ахметке қарсы көтерледілер, ама сол істе етіміз таппайдылар.
1495 yılda Taybuglar İbak'tı öldürgen. En son Musa Mahmud'a Şibanit hanı etip oğa boysunu ön körsetedi. 1496 yılda Yomgurçidin oğaylarda en tümenşilerde kazanğa kirediler, en orslar taqqa oltırtkan Muhammed eminde öldürediler. Ama Musa artık sezimlerini körsetpeydi. En bir kesek zamandan son özü Mamuk'a karşı şıkadı. En əli onun artından kuu baradı. Ol öz küşün berkiter üşün oğa xan kerek tuğul eken yaşaunının sonunda anlaydı. 1502 yılda Noğay biye öledi. Mangıt yurtunun yanı yetekşisi Yamgurçi boladı. Ol ullu Moskva knyajestvasıman tar katnaslar tutadı. Em xanların 3-ci İvanğa Nağaşaqa deydi. 1504 yılda Yamgurçi öledi. Em taqqa Hasan oltıradı. Ol süzerinde izle boyunca adettegi sayasatka qaytadı. Em ağalıq atlı Tümen xanını tabadı. 1508 yılda Hasan yan beredi. Em onun ordun Agiş bileydi. Kuntuar deşte Kipşak'ta Noğaylar'da kazaklar basıp turganları üşün olar Kırımman tar katnaslar kurup baslaydılar. Alçagir em Sait Ahmet Bahşe Saray'a ketediler. 1521 yılda kazaklar sayra şıktı bileydiler. Em Kazak hanı Kasım onu özünün stavkalarının birisi etedi. Ama kop olmay Kasım öledi. A onun oğlu Tahir'de atasının zegenligi yok edi. 1521-1524 yıllarda Noğaylar aldığa ıntıladılar. Em 1524 yılda Tahir art taymağı amalsız boladı. 1525 yılda Noğaylar Kazaklarga karşı çıkıp olardı katı basadılar. Tahir Khan Magilistan'a kaşpağa amal boladı. 1530 yıllarda Noğaylar Kazaklarda şaşadılar. 1535 yılda Seyit Ahmet'in bildirüünce Kazak Khanı Hoca Muhammed Noğay ordasında yaşaydı. Baska bir Kazak Khanı 1535 yılda Kırgızlarman birlikte Taşkent'te şapkınlık etedim. Özbekler Magilistan'man Kazaklarga karşı alyans 16-cı ömürdün 30-cı yıllarında Noğay ordasının biye Seyit Ahmet boladı. Ondan aldıngı bilerdin tuğdıkları Hacı Tarhan'a köşediler. Noğay ordasının yetişilerinin hierarhiyasında 2-cı orında Şeyh Mamay, 3-cünde Mamay boladılar. Mamay Edil boyunda köşüp konup, orslarga boysınıvlı Kasimov xanlığının şapkınlıklarını etip duradı. 1535 yılda az yaslı 4-cü İvan'a bergen hatında sol zamanda onun ornına anası Glinskaya patşalık sürgen eken ol Hacı Tarhan Noğaylarga boysun atağan aqında yazgan. Kırım em Kazan xanlıkları Noğaylarının küşünnen korkkan. 1537 yılda Noğay mırzaları Kurultayga yılganlar em onda koplegen ötkür soraularda şeşkenler. Tügüsülerdi toktatkanlar. Yılısta Seyit Ahmet Çingislerge ten dep tanılgan, Akırım Hanlığının ıs ornına ten bolgan iske Şeyh Mamay Beklerbek'tin ornına Hacı Muhammed salıngan, a onun yardamşası bolıp Mamay'a sengender. Ama kenede Noğaylar Çingisti Kazak Haq Nazarda da yetekşilevge tartpağa kerek ediler. 1537 yılda Noğay biye ullı Moskva knyazine kardaşına sülügündey bolıp sülüydü. Ol orıs patşasın özünün ten sanaydı. Sondayı bolıp Noğaylar olarga tek Osman Sultanı ten bolgan dep sanalganlar. Noğay ordası saklamastan köterilip baslagan. Noğay ordasında Şeyh Mamay Oraldan Kuntuarga Sır Daryaga em Ertişke deyem yerlerge koz salıp turganlar. Edil yağasındagı şöllerge bolsa Hacı Muhammed koz salıp turgan. Şeyh Mamay Noğay ordasının kekavatı Hacı Muhammed Nuradin'in bolgan Şeyh Mamay majalardı kazaklardan korşalagan. Hacı Muhammed Mamay İsmail Kel Muhammed
орак мажаларды кырымчылардан саклаганнар, сондай болуп Керук Кавказга шапкынлыклар этилип турганнар. 1503-жылдан Ямгурчи Казан ханы Мухаммед Амин менен бирге 1524-жылда ога орусларга каршы ногайлар эм Хаджи Тарханнар жардамлашканнар, ама 1530-жылларда орыслар казанларды эм ногайларды ар майданда ватадылар. 1531-жылда Казаннан куулган Сафа Герей Мамайга кашып келеди. Оны 1532-жылда Наманганлар руунан Жан Али аустырады. 1533-жылда ол Ноғай мырзасы Юсуфтың кызы Сүйінбикеге үйленеді. Бәлі юлдаслар, сөйлесіз тыңладыңыз, Шөл Атлантидасы деген мақаладан бір үзікті.
Бәлі юластар сөйлі тыңлаңыз Мухарби Аубеки жафтын тамыңызлағын боларман деген ятлауын. Тандыр сөнсе бастырлады юртымыз. Ұрыуынан ұрым қалған халқымда, не суықта, не елыда анамыз сөндірмейді от елуын тандырда. Түн ортасы, таң арасы демейді, сескенеді, тандыр суып қалмасын, түртіңілейді, тамызлығын ізлейді, оты сөніп, юртқа суық салмасын. Туған елде ана юртым сый төрмен, төрім болса мен төркінсіз туылман, Таңдыр сөнсе түзбе бітер өмірім, Торалған ман сол төрімнің буыман. Юртқа егер қара бұлыт қапланса, Ярық үшін мен өзімді яғарман, Қарт ананның таңдыр оты янмаса, Тұтандырған тамызлығы боларман. Көрмен түсінімен шыдайман Сендейлерді сүймегі ярамайды Мұтайым деп қаршығып те қарайман Ай-ай дүния сені мұты болмайды Ауырыйды шаншы менім жүрегім, Олы сайды шапаланған ярағы. Қараймында алдыңғындай янмайсың, Өз ярығым кім түскінді арағы. Тынышы де ерген болсам танымай, Өзің келдің неге мені өзледің. Термізге тек артыңнан қаратып, Неза түшін ергімді биледің. Ақылың ман ярағасың яныма, Сөздерің мен сенгенсің сүйігіме, Айырылып мен есабын таппайман, Тамырласып түскінсің жүрігіме. Сау дүнияда ялғыз сені сүйемен, Тек сен мені тірісінен аңладың. Сен тасласаң сенсіз қалған күнімде, Не терме, не көркі бар дүнияда. Сен тасласаң сенсіз қалған күнімде, Не терме, не көркі бар дүнияда. Бәлі ұлыслар, сонман біздің бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.